Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебіне оқушылардың құжаттарын қабылдау науқаны 42-нің 9-ына дейін ұзартылды. Бүгінде 360 солтүстік қазақстандық аталмыш білім ошағында оқуын жалғастыруға өтініш берген. Басым көпшілігі 7 мен 9-шы сынып оқушылары. Қабылдау комиссиясына келгендер ең алдымен екі кезеңдік тест сынақтарынан өтеді. Кейін оның қорытындысы бойынша жеткіншектердің оқуға түсу-түспеуін республикалық комиссия шешпек. Бүгінде химия-биологиялық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебіне қаланың ғана емес, шалғайдағы ауылдың баласы оқуға түсуге ынталы. Су жаңа білім ошағындағы қабылдау комиссиясына құжат тапсыруға күніне шамамен 50-ге жуық оқушы келеді екен. Сабира Сейтпенгенова биыл 8-ші сыныпқа көшті. Жамбыл ауданының тұрғыны қалаға анасымен келіпті. Осы мектепті бітіріп, өз жолын табады деп ойлаймыз. Мемлекетіміздің тағы бір жақсы азаматы болсын дейміз. Жаңадан ашылып жатқан инновациялық білім ошағында оқығысы келетіндердің қатарында Қарлығаш Қанағат та бар. Қазақ мектеп гимназиясының оқушысы өткен оқу жылын кілең беске бітірген. Ол биыл да осы алған бағытынан таймай үздіктер қатарынан көрінгісі келеді. Мен Назарбаев мектебіне оқуға түскім келеді. Менің ойымша ол мектепте жақсы ұстаздар, мықты ұстаздар болады. Назарбаев зияткерлік мектебіне оқуға қабылдау маусымның 30-ы басталды. Қазіргі таңда 360 солтүстік қазақстандық осында оқуын жалғастыруға өтініш берген. Басым көпшілігі 7 мен 9-шы сынып оқушылары. Үміткердің туу туралы куәлігі керек. Медициналық анықтама 0,6 формасындағы. Сосын үміткердің тұрғылықты орнынан анықтама сонынан алады. Келесі үміткердің соңғы оқу жылындағы табелі көшірмесі. Оны, яғни, мектептің мөрімен және де қолымен растау керек. Келесі оқушының жасайыны көшірмесі керек. Содан кейін оқушының ата-анасының удостоверениесі жеке куәлігінің көшірмесі керек. Еске салайық, бұл мекемеде сапалы білім алуға оқу екпінділері мен үлгерімі нашар оқушылардың да мүмкіншіліктері бар. Бастысы тест сынағынан сүрінбесе болғаны. 4-5-ке оқитын балаларды әсіресе 3 болса да қабылдаймыз. Өйткені ол бала өзінің бағын сынап көруге біз әрдайым оған мүмкіндік береміз барлығы жасалған. Ал осы мектепке өту үшін олар конкурстық іріктеудеді, содан өтеді. Ол бірінші 7-ші сыныптарға бұлар математика, қазақ тілі, ағылшын тілі, орыс тілін біледі. Бірінші күні, екінші күні, яғни қабілеттілік бойынша тестеді. Жалпы бүгінде ел бойынша 15 Назарбаев зияткерлік мектебі ашылды. Берік Қасен, Ирина Панфилова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.